Қарбыздың пайдасы мен зияны. Армысыздар, Керек арнасы ұсынады. Қарбыз бұл 90% дерлік судан тұрғандықтан шөлді жақсы басады. Мәйегінде ақуыздар мен майлар жоқ, бірақ тез еріп қуат беретін көмірсулар көп. Бұл жеміс әсіресе физикалық белсенді адамдар үшін пайдалы. Жаттығу кезінде аздап қарбыз шырынын немесе бір тілімінен дәм татсаңыз, денедегі суық қорын толтырып, қантпен қанықтырады. Қарбыз құрамында ликопиннің қызыл пигменті өте мол. Пигмент күшті антиоксидант қасиетке ие. Көптеген зерттеулер тағамдағы ликопиннің жоғары мөлшері жүрек және қан тамырлары ауруларының қаупін төмендететінін көрсеткен. Кейбір зерттеулер тіпті қуық асты безі және ішек қатерлі ісігінің дамуын азаяды деп мәлімдейді. Бірақ бұлай нақты қорытынды жасау нақты зерттеуді талап ететіні анық. Қарбыз мәйегінде дәрумендер төмен концентрацияда кездескенімен, С және А дәрумендері сондай-ақ минералдарға бай. Онда бұлшықеттерге арналған магний көп. Аталған магний кальцийді сіңіруге көмектеседі. Онсыз сүйектер сынғыш болатыны белгілі. Ал дәнегі мәйекке қарағанда қоректік заттарға қаныққан. Олардың құрамында фолий қышқылы және PP дәрумені сонымен қатар фосфор мен магний бар. Сол себепті дәнекті кептіріп, немесе қуырып жеген пайдалы. Қарбыздың зияны. Қарбыз толығымен дерлік судан тұрып, калориясы өте төмен болғандықтан оны шексіз мөлшерде жеуге болады деген жаңсақ түсінік бар. Бірақ бұл дұрыс емес. Қарбыз мәйеге қарапайым көмірсуларға бай. Сондықтан бұл гликемиялық көрсеткішті жоғарылатады. Одан пайда болған қантты кетіру үшін ағза көп су жұмсайды. Осы себепті қарбызды шамадан тыс жеген кезде бүйрекке артық жүктеме түсіп, ағзадағы улы заттар ғана емес, судың кеткен мөлшері мен қажетті минералдар да бірге шайылады. Қарбыз бұл жақсы несеп айдаушы. Дәл осы үшін оны несеп тас ауруы бар адамдарға жеуге кеңес берілмейді. Өйткені тастың көбеюіне әкеп соғуы мүмкін. Сондай-ақ жүктіліктің соңғы мерзімде жүрген әйелдер мейлінше бас тартуды ұсынамыз. Яғни бұл жағдайда онсыз да дәретханаға жиі баратын жандарды екесе жүгірте түспек. Оған қоса 3 жасқа дейінгі кішкентай балаларды қарбызбен тамақтандыру ұсынылмайды. Назарларыңызға рахмет.